Қайырлы кеш, құрметті тыңдармандар, мұғалімдер. Тағы да кеңес беру сабағын бастаймыз. Бүгінгі менің оқитын тақырыбым сыни тұрғыдан ойлауға үйрету. Жоспарда өздеріңіз көріп отырғандай, жеті мәселе тұр. Ол сыни тұрғыдан ойлаудың ғылыми негіздері, ғылыми критикалық ойлау, аргументтер мен деректердің критикалық ойлауға ықпалы, емтихандар және критикалық ойлау, сыни ойлаудың құрылымы мен функциясы, ойлау процестері, критикалық ойлау негізі, ой түрлері, критикалық ойлау инструменттері. Алдымен оның ғылыми негіздеріне тоқталатын болсақ, жалпы адамдар жануарлардан ерекшелігі ойлай алуында деп айтамыз. Бірақ дегенмен де біз барлығымыз ойлай алатын сияқтымыз, ойлап та жүрген сияқтымыз, бірақ та ойлаудың өзінің әр түрлері бар, соған сай ойлана білуіміз керек, ойлауға үйрету керек екен. Сыни тұрғыдан ойлаудың негізін қалаған дүй деп саналады. Себебі ол өзінің 1910 жылы «Біз қалай ойлаймыз», «Как мы мыслим» деген еңбегін сонда тәртіптелген, реттелген ой деп қарастырған, дисциплинированный ум, рефлексивті ой деген ұғымды қолданған, яғни оны қазіргі кезеңде біз сыни тұрғыдан ойлау деп айтып жүрміз. Осы тұжырымдардың негізін қалаған ол дүй. Ол кез келген нәрсеге ақылмен, оймен жан жақты қарау керек деп санаған. Сондай-ақ, білім беру жүйесіндегі оқытудың маңызды мақсаттарының бірі ретінде рефлексивті сыни ойлауды дамытуды ұсынған. Келесі осы сыни ойлауды дамытуға өзіндік үлес қосқан ғалым ретінде біз әлеуметтанушы философ Самнерді айталамыз. Яғни ол білім беруде сыни ойлаудың аса қажеттілігін және сыни ойлауға үйрету қажеттілігін негіздеген. Кейіннен сыни ойлау деген ұғымды 1928 жылы Кларк пен Рива математика бойынша оқу жоспарының маңыздылығы және ойлау дәлдігінің ролі тақырыбындағы еңбектерінде қолданған. 20-шы ғасырдың басында ақшта сыни ойлау теориясының негізгі алғы шарты әлеуметтік шиеленіс, революция, үлкен депрессия, әлемдік экономикалық дағдарыс деп танылды. Сондай-ақ зерттеуші ғалымдар оған білім берудегі дағдарыс және соған байланысты қабылданған реформаларды да қосты. Келесі ол Дэвид Клустер. Дэвид Клустер сыни тұрғысынан ойлау бойынша төмендегідей түсініктер береді. Біріншіден, сыни тұрғыдан ойлау бұл өз бетінше ойлау. Екіншіден, сыни ойлау шығармашылық ойлаудың бастапқы нүктесі. Үшіншіден, сыни ойлау сұрақтар қоюдан және шешуді қажет ететін мәселелерді нақтылаудан басталады. Төртіншіден, сыни тұрғыдан ойлау сенімді аргументтерге ұмтылады. Бесіншіден, сыни тұрғыдан ойлау әлеуметтік ойлау болып табылады. Карл Поппер бұл австралиялық және британдық әлеуметтанушы. 20-шы ғасырдың бас кезіндегі ғылым саласындағы ең ықпалды философтардың бірі. Ол сыни ойлауының дамуына елеулі үлес қосқан философ Канттың ізбасары. Карл Поппер сыни рационализмнің философиялық тұжырымдамасының негізін қалаушылар қатарында. Өз позициясын мен қателесуім мүмкін, ал сіздікі дұрыс болуы мүмкін, күш біріктіріп біз шындыққа жақындай аламыз деп сипаттаған. Карл Поппер ғылым философиясы, әлеуметтік және саяси философияға қатысты еңбектерімен танымал ғалым. Ол демократия, әлеуметтік критицизм принциптерін ұстану арқылы ашық қоғамның өркендеуіне мүмкіндік жасауды ұсынды. Демек, сын тұрғысынан қарау арқылы шындыққа қол жеткізуді пайымдаған. Сыни ойлауды дамыту әдістерін батыста Халперн, Мередит, Стил, Темпл, Уолтер,
Тағы басқарды айтып өтетін болсақ, Ресейде Кларин, Зайырбек, Загашев, Муштавинская, тағы басқаларды. Енді Қазақстанда психологияда осы ой мәселесін зерттеп жүрген ғалымдардан тыс, арнайы осы сыни тұрғыдан ойлау деген мәселені қарастырған Мерсейітова, Бекахметов, Қоржынбаева және тағы басқаларды атап өтуге болады. Сыни ойлауды қалыптастыру алгоритмі төмендегі сұрақтарға жауап беруден басталады. Бұл танымдық әрекеттің мақсаты қандай, не белгілі, не жасау керек, мақсатқа қол жеткізілді ма? Сыни ойлау критерийлерге негізделген талқылау өнері. Бони сыни ойлауға жатқызуға болатын 4 қабілетті атап көрсеткен. Біріншіден, ақпаратты бөліктер арасынан аналогын, яғни сәйкестігін таба білу. Екіншіден, мәселені құрылымдау. Шешу үшін ақпараттың маңыздылығын айқындау. Үшіншіден, мәселені шешудің балама жолдарын табу және нәтижені бағалау. Төртіншіден, ақпарат мәтіндегі мәселені көрсету. Сыни ойлау анықтамасының тұғырлары. Біріншіден, психологиялықты. Себебі ойлау ол психологияның категориясы. Психологиялық тұғыр бұл сыни тұрғыдан ойлау қабілеттерін дамытудың мотивациялық аспектілеріне мән беріледі. Философиялық тұғыр сыни тұрғыдан ойлау құбылыстарды зерттеудің теориялық аспектілеріне басымдық береді. Педагогикалық тұғыр сыни тұрғыдан ойлау қабілеттерін дамытудың әдістемелік және тәжірибелік аспектілеріне көңіл бөледі. Ғылым және критикалық ойлау. Ғылым ол ақиқатты іздеу. Бізде жаңа Бони айтып кеткендей, білесіздерді, біз осы ақиқатқа көз жеткізуіміз керекті. Яғни, ғылым бұл ақиқатты іздеу. Ғылым адамдардың табиғат, қоғам және өзінің танымы туралы білім алуға бағытталған қызметтің ерекше формасы. Табиғи құбылыстарды болжау және түсіндіруге ұмтылатын зерттеу әдісі. Ғылым біздің өмірімізді, әлеуметтік жағдайымыз және қарым-қатынасымызды өзгертуге қызмет етеді. Ғылымның жеткен жетістіктерінің нәтижесінде қоршаған ортада, қоғамда барлық жерден көруге болады. Мысалы, ғылыми жетістіктер әр салада өзінің жемісін беріп келеді. Медицина саласында қалыптасқан орташа өмір уақытын ұлғайтуға ықпал ететін, жаңа медициналық құралдар мен жаңа емдік дәрілерді шығару, вирустарға қарсы вакцина ойлап табу арқылы медициналық қызметтердің жақсаруына мүмкіндік туғызып отыр. Пандемия кезіндегі коронавирусқа қарсы осы вакцинаның бірінде осы біздің қазақстандық ғалымдар ойлап тапқан болатын. Құбылыстардың мәнін түсініп, қызығушылық танытып, неге, неге, неге деген толасы сұрақтар ғалымдардың сыни тұрғыдан ойлауын дамытып, ғылыми жаңалықтарды ашуына алып келуде. Ғылыми әдіс. Ғылыми әдістің көмегімен ғалымдар атомның құрылымын, жұлдыздардың орналасуын және аурудың себептері мен оларды емдеу жолдарын анықтады. Ғылыми әдістің негізгі этаптарын келесі үлгіде жалпылауға болады. Мәселенің басын ашу және анықтау, сәйкес келетін мәліметтерді жинау, гипотезаны, яғни болжамды құру, болжамды бақылау немесе эксперимент арқылы тексеру. Енді осыған жеке-жеке тоқталып өтейік. Мәселенің басын ашу және анықтау. Кез келген адам қаржылық, әлеметтік және басқа да сипаттағы мәселелермен кездеседі. Сол мәселелерді шешуге тырысамыз. Мысалы, түлектер тарапынан жоғарғы оқу орнын қандай мамандыққа тапсырсам екен, қай университетті таңдағаным дұрыс екен, ОБТ-дан қажетті балды қалай жинауға болады екен, үлкендер тарапынан жақсы жұмысты қалай табуға болады екен, жетістікке қалай қол жеткізе алады екен, тағы басқалар. Ал ғалымдар сан қилы мәселелердің шешімін табумен айналысады. Мысалы, жерден басқа жерде тіршілік бар ма, көздің түсін қандай гендер анықтайды, вирустардың генетикалық аппаратының ерекшеліктері қандай, тағы тағылар. Ғалымдардың тұжырымдары бойынша сұрақпен басталатын мәселелердің барлығына тиянақты бақылау мен тәжірибе жүргізу арқылы ғана жауап беруге болады. Екінші, сәйкес келетін мәліметтерді жинау дедік. Ғалымдар мәселені анықтаған соң алдын ала тұжырым жасауға мүмкіндік беретін әртүрлі ақпарат жинауды бастайды. Алдымен болжам жасалып, оны дәлелдеу үшін арнайы тәжірибелер жүргізіледі. Болжамды құру, гипотезаны құру, бұл гипотеза егер онда өйткені деген тұжырымдардан тұрады. Яғни ол дәлелдеуді қажет ететін, қолдағы дәлелдерге сүйене отырып жасалынатын ғылыми тұжырым. Гипотеза сөзі ежелгі грек сөзінен тезис, болжау деген мағынаны білдіреді. Гипотезаны тексеру.
Бұл тұрғыда да ғалымдар тәжірибе жасау бақылау арқылы тексереді. Жалпы тәжірибе бұл эксперимент табиғи, лабораториялық. Мынау жаратылыстануда көп жағдайда лабораториялық тәжірибелер жүретін болса, әлеуметтік, мысалы, педагогикалық салада бұл табиғи эксперимент түрі жүзеге асырылады. Олар өздері ұсынған гипотезаның анықтығын зертханада барлық жағдайда жасай отырып анықтайды. Ғылымның шектеулері. Ғылым не жақсы, не жаман, дұрыс немесе дұрыс емес, жақсы немесе жаман, тағы сол сияқты нормативтік сұрақтарға жауап бере алмайды екен. Мысалы, не маңызды, бостандық па, теңдік па? Не жақсырақ, ащы шындық па, әлде тәтті өтірік пе? Не жамандырақ, шылым шегу ме, әлде арақ ішу ме? Алайда бұл сұрақтар біз үшін өте маңызды. Сондықтан да біз не жақсы, не жаман, не дұрыс емес, тағы осындай сұрақтар төңірегінде толассыз айтыса аламыз, айтысып та жүрміз. Да? Алайда бұл ғылыми сұрақтар емес. Себебі оларды бақылау немесе тәжірибе арқылы дәлелдеуде жоққа шығару да мүмкін болмай тұр. Мұндай жағдайда ғылыми ой әдісімен дәлелдер емес, критикалық ойлау дағдылары қолданылады. Яғни жағдайға байланысты дәл сол кезеңде бостандық немесе теңдіктің, дәл сол кезеңде ащы шындық пен немесе тәтті өтіріктің қайсысы қажеттігіне сол жағдайға байланысты ойланып шешеді екенбіз. Келесі аргументтер мен деректердің критикалық ойлауға ықпалы. Жалпы аргумент дегеніміз не? Аргумент ол айғақ болудың негізіне қызмет ететін логикалық дәйек. Екіншіден, математикада тәуелсіз ауыспалы шама. Аргументтердегі дәйектер бұл неге, неден, не үшін, қандай себептен сұрақтары басшылыққа алынады. Аргументтерді бағалау. Біз кітаптар, газеттер, солардан оқығандарымызды, сарапшылардан, басқа адамдардан естігендерімізді, теледидар мен фотолардан көргендерімізді көпшілік жағдайда шындық деп қабылдаймыз. Алайда бұл шындық, қаншалықты шындық? Негізінде барлық ақпаратты өзіміз үшін бағалап, сүзгіден өткізіп, қайсының шындыққа жақын екендігін, ал қай ақпараттың шындыққа жанаспайтынын, яғни бұрмаланғандығы туралы анықтағанымыз дұрыс. Бұл үшін біз әрине сыни тұрғыдан ойлауды қосады екеміз. Критикалық ойлау кезінде аргументтерді бағалау, қате талқылауды анықтап, оларды дұрыстауға және өзара түсіністікті жақсартуға белгілі бір дәрежеде септігін тигізеді. Аргументтерді бағалау кезінде кез келген адамды адасушылыққа апара алатын жалпылама қорытындыға назар аударған жөн. Индуктивті ой қорытындыға негізделген бірнеше жеке жағдайдан шығатын ой тұжырым. Яғни біз индуктивті ойға келуіміз мүмкін, дедуктивті ойға келуіміз мүмкін. Дедуктивті ойлау бұл жалпы алғышарт белгілі бір қорытындыға алып келетін аргумент түрі. Дедуктивті аргументтің алғы шарты шындық ретінде қабылданған жалпы заң, ереже немесе ұстаным. Бұқаралық ақпарат және критикалық ойлау. Жоғарыда айтып өткеніміздей, бүгінде біз сансыз ақпараттар ағылып жатқан ақпаратты ғасырда өмір сүреміз. Ақпаратты біз бірден интернет желісінен, Google-дан, WhatsApp жүйесінен, басқа да әлеуметтік желілерден аламыз. Ақпаратты сондай-ақ радио, телеарна, ғаламтор, әлеуметтік желілер, газет, журнал және тағы басқалар арқылы қолданып та жүрміз. Күнделікті елде әлемде болып жатқан оқиғалардан хабардар болу үшін теледидар қараймыз, мақалалар оқимыз. Сонымен қатар әртүрлі көркем фильмдер, сериалдар, бағдарламалар да көреміз. Мұның бәрі ақпарат болып табылады және оны бұқаралық ақпарат құралдары арқылы танып білеміз. Оларды көру барысында жарнамалық роликтерді жиі көрсетіліп отырады, да? Бұл шындық па? Менің айтайын дегенім, жағы жарнамалық роликтерді үзіліс дейміз, да? Үзіліс, мысалы, сабақ кезінде үзіліс болса, ол демалыс ретінде оқушылар қуана-қуана қарсы алады, да? Ал көркем фильм немесе бағдарлама кезіндегі үзіліске адам ашуын туғызады екен. Бірақ бәрібір сол ақпаратқа біз сенеді екенбіз. Мысалы, шайды жарнамалайтын болсақ, біз сол жарнамалаған шайды алуға тырысады екенбіз. Бәрібір біз оған ашулансақ та, ашуланбасақ та, бұл ақпарат жарнама өзінің қызметін атқарады. Мұнда көпшілік адамдар шындыққа көз жеткізуге тырыспайды деген. Мысалы, шын мәнінде сол шай жақсы ма, жоқ басқа шай жақсы ма, оны біз зерттеп те жатпаймыз, да? Біз сол жарнамаға сенеді екенбіз.
Ақпараттар легінен ненің ақиқат, ненің ақиқатқа жақын немесе жалған ақпарат екендігіне бәріміз бірдей көз жеткізе бермейміз. Сол қалпында қабылдайды екеміз. Әрине, бәрі емес, алайда көпшілігіміз соған бейінбіз. Ақпараттың шынайылығына көз жеткізу керек. Адам ақпаратты тек сөзбен, сөзбен ғана емес, сонымен қатар ыммен, мимикамен, көзқараспен, сыртқы түрімен, әңгіме кезінде қашықтықпен, жергілік бұйымдарымен де, яғни вербалды емес сигналдардың көмегімен жеткізеді екен. Психологтар адамдар ақпараттың 7% ғана сөйлеу арқылы, ал 59% дене тілі арқылы жеткізеді деп есептейді. Бұдан адамның қалай сөйлейтіні, оның айтқанынан әлдеқайда маңызды екендігі туындайды. Яғни жест, мимикалар ықпал етеді екен. Бір айта кететін нәрсе, әрине, жест, мимиканың шектен тыс қолдануы ол да адамды зеріктіреді. Ойлауға ықпал ететін факторлар. 20-шы ғасырдың басында ең әсерлі шығарма 1872 жылы жарық көрген Чарльз Дарвиннің адамдар мен жануарлардағы эмоциялардың көрінісі. Бұл дене тілі саласындағы заманауи зерттеулерді дамыта бастады. Және Дарвиннің көптеген идеяларды қазіргі таңда бүкіл әлем зерттеушілермен танылуда. Қазіргі дейін ғалымдар мыңнан астам вербалды емес белгілер мен сигналдарды тауып қолдануда. Бірақ бір тағы да ескертетін жай, жест мимика бұл әрбір ұлттың ерекшелігіне байланысты өзіндік ерекшеліктері бар екенді. Бір мимика жест бізде жағымды пайдаланатылан болса, бір елдерде ол жағымсыз бейнені білдіреді екен. Оны да ескеріп, оны да зерттеп отыру керек. Енді осы адамдардың көзқарастары, түрлері, оның трактовкасын шешу жолдарына тоқталатын болсақ, мысалы, көзқарас және әрекетке келсек, басты көтеріп, жоғары қарау, бұл аз күтіңіз, ойланайын деген нәрсені білдіреді екен, да? Не істеу керек бұл кезеңде? Байланысты үзуге тырысқан дұрыс деп санайды. Екінші, бастың қозғалысы және қабақ түйу, да? Бастың қозғалысы және қабақ түйу, түсінбедім, біз қайталаңыз деген нәрсені, да? Яғни бұнда байланысты күшейту керек. Күлімсіреу, мүмкін бастың сәл қисаюы, яғни түсінемін, еш нәрсе айта алмаймын, яғни байланысты жалғастыру керек. Басты ырғақты қозғалту, түсінікті, енді түсіндім, сізге не керегін дейді, да? Яғни байланысты жалғастыру керек. Әңгімелесушінің көзіне ұзақ қозғалыссыз қарау, да? Сені өзіме бағындырғым келеді деген жест екен, да? Яғни жағдайға байланысты әрекет ету. Жан жаққа қарау, да? Бұл ұнатпау, байланысты тоқтату керек бұл кезеңде. Еденге қарау немесе, да? Қорқыныш туындатып кетіп қалуды қалау, бұл кезеңде де байланысты тоқтатқан дұрыс деп санайды. Емтихандар мен сыни тұрғыдан ойлау. Емтихандар және сыни тұрғыдан ойлау бұл күн сайын жиі кездесіп жүр. Қазақстандағы сыни тұрғыдан ойлау арқылы емтихандар қабылдау бойынша тұңғыш оқу орындары бұл Назарбаев интеллектуалдық мектебі, Назарбаев университеті болды. Қазақ мәдениетіне кеңінен тараған жұмбақтар шешу, мақал модельдерді түсіндіру, жастар арасындағы сыни ойлау мен логиканы дамытуда белгілі бір плацдарм ретінде қызмет етіп келеді. Қазіргі жаңа Қазақстанда сыни ойлау бойынша сұрақтар үздік мектеп, университеттерге түсу кезіндегі емтихандар талаптарына енуіне сәйкес үлкен өзектілікке ие болуда. Шетелдегі сыни ойлауға қатысты емтихандар біздің де жүйемізге ендіріліп жатыр. Ұлыбританиядағы беделді университеттердің экономика, психология және философия факультеттеріне түсу үшін ойлау дағдыларын бағалау, оценка навыков мышления, TCA тестін тапсырады екен. Заң факультеттеріне үміткерлер Оксфорд университетінің бастамасымен LNAT, яғни Национальный вступительный экзамен по праву құқық бойынша ұлттық түсу емтихан тапсырады екен. Ақшта үміткерлер оқушылардың математика және сыни ойлау дағдыларын тексеретін CAT, яғни академиялық бағалау тестін тапсырады екен. Да? Немесе ACT америкалық тестілеуді тапсырады. Әлем бойынша беделді жоғарғы оқу орындарында магистратура немесе докторантура PhD-ға түсу үшін үміткерлер негізгі бөлігі тағы да сол сыни тұрғыдан ойлауға негізделген сұрақтар ендірілгенде GRE.
GMAT бизнес әкімшілікке бағытталған мамандықтар бойынша, LCAT заңгерлік, немесе MCAT медицина бойынша тест тапсырады. Ірі компаниялар, оның ішінде Google, Microsoft тағы басқалар, және мемлекеттік органдар жұмыс қалу кезінде де, әңгімелесуде де осы критикалық ойлау бойынша сұрақтарды күннен күнге жиі қойып келе жатыр екен. Сыни ойлаудың құрылымы мен функциясы ойлау процестері, сыни ойлау деңгейлері, эмпирикалық, яғни фактілерді сын тұрғысынан тексеру, теориялық, теорияларды сыни тұрғысынан тексеру, метатеориялық нормалар мен құндылықтарды сыни тұрғыдан қарау. Сыни ойлау құрылымдық компоненттері, сыни ойлаудың құрылымдық компоненттері де бірінші көзқарастар, сыни тұрғыдан ойлауға психологиялық дайындық, сыни тұрғыдан ойлауға бейімділік, интеллектуалдық ойлау дағдылар мен қабілеттері де, сыни тұрғыдан ойлау дағдылар мен қабілеттері бар білім, өткен тәжірибе. Функцияларына келетін болсақ, біріншіден бағалау және тексеру, екінші эвристикалық, үшінші түзетуші, яғни қажет ақпарат тізе аймағын ұтымды шектеу, төртінші болжамдық. Ойлауға үйрену ойдың түрлері. Ойлау дегеніміз сыртқы заттар мен құбылыстардың, байланыс қатынастарының мида жалпылай және жанама түрде сөз арқылы бейленуі. Түйсіктер мен қабылдау ақиқат дүние құбылыстардың жеке қасиеттерін көбінесе ретсіз кездейсоқ түрде бейнелендіреді. Ал ойлау адамға заттар мен құбылыстардың қасиеттер мен олардың өзара қатынастарын салыстырып ажыратуға, олардың сезімдік түрде берілмеген қасиеттерін жаңа қатынастар мен қырларын ашады екен. Ойлау мәселесін қарастырған ғалымдардың ішінде Смирнов ойлау мен интеллектуалдық процестердің ассоциативті ағымды ажырату қажеттілігін атап көрсеткен болатын. Мұның себебі ойлау әрекетінде біз ассоциацияларды өте кең қолданамыз. Олар ойлау есептерін шығаруға елеулі септігін тегізеді екен. Адамның ойы әр қашанда сөз арқылы беріледі. Ой толық сөз күйінде білдірілгенде ғана айқындалып, дәйектеліп, дәлдене түседі. Ой сыртқы дүниені бейнелеудің ең жоғарғы формасы, ал сөз ойды басқа адамдарға жеткізетін құрал болып табылады. Ойлау объективті шындықты белсенді бейнелеудің жоғарғы формасы, дүниені тану мен игерудің жоғарғы сатысы, тұлғаның танымдық әрекеті болып табылады. Ойлау формалары мен құрылымдарында адамзаттың бүкіл танымдық және тарихи әлеуметтік тәжірибесі, материалдық және рухани мәдениетті дамуының басты нәтижелері қорытындылап бекемделеді екен. Ойлау жалпы көптеген анықтамалар бар, соның мен төртеуін алып қарадым. Ойлау ол жалпы психологияның негізгі бөлімдерінің бірі. Ойлау ол өзіндік ішкі қарымға қарсы қайшылықтарға толы процесс. Ойлау ол тұлға рефлексиясының қажеттер құрылымына және өзі осы рефлексияның объектісі. Ойлау ол жоғарғы психикалық функциялардың бірі. Эбингауздың ойлауға өзіндік тұрғыдан берген анықтамасына тоқталатын болсақ, бұл процесс адамның тұрақты идеясы және құйын мен идеялық шабыс арасындағы құбылыс деп бағалаған. Біз ылғида айтамыз, ой жүйрік деп айтамыз, да? Ойымызбен біз деген бір минутта бірнеше жерге барып қайтады екенбіз. Ой тәсілдерінің түрлерінің схемасы, ой тәсілдері талдау, жинақтау, табиғи, жасанды, соның ішінде топтастыру, жүйелеу, абстракциялау, жалпылау, салыстыру. Ойлаудың негізі ой түрлері. Ойлау келесі түрлерге жіктеледі. Көрнек әрекеттік ойлау, мәселені шешу жағдайатын, шынайы түрлендіретін, бақыланатын, қозғалыстық әрекет арқылы іске асатын ойлау түрі. Көрнекі бейнелік ойлау, жағдаят тек бейне жоспарында ғана түрленетін ойлау түрі. Сөздік логикалық пайымдаушы, да? Ойлау тілдің және тілдік құралдардың көмегімен шығарылатын ұғымдарды, логикалық құрылымдарды пайдаланумен сипатталатын ойдың негізгі түрлерінің бірі болып табылады. Мәселенің түрі мен таным түріне байланысты, ғалымдар мәселенің түріне байланысты, танымның түріне байланысты деп жеке-жеке алған, бірақ мәселенің түрі мен таным түріне байланысты ол теориялық ойлау,
практикалық ойлау болып бөлінетіндіктен мен екеуін бірге алып отырмын. Теориялық ойлау ғылыми ұғымдарды пайдалану негізінде заңдар мен ережелерді танып білуден тұратын ойлаудың жоғарғы дамыған түрі. Ғылыми ұғымдар негізінде заттар мен құбылыстарының мәнін танып білу. Практикалық ойлау, яғни бұл танымдық процестерге байланысты эмпирикалық деп айтып жүр. Ақиқатты физикалық түрде өзгертуге дайындық күйін, яғни мақсат қою, жоспар, жоба, схема құру білдіретін ойлау түрі. Яғни теориялық ойлаумен салыстырғанда жағдаяттық жалпылаулармен байланысты болатын ойлаудың түрі. Бұл ойлау түрін кеңес ғалым-психолог Теплов зерттеген болатын. Екінші, рефлексия немесе саналық деңгейі бойынша интуитивтік ойлау, рационалдық ойлау деп бөлінеді. Интуитивтік ойлау тез өтетін анық кезеңдері жоқ, көбінесе саналанбайтын ойлаудың түрі. Бұл ойлау түрін кеңестік психологияда Пановарев, Гуров және тағы басқалар зерттеген. Рационалдық ойлау аналитикалық немесе логикалық деп айтылады. Уақыт бойынша кең таралған айқын кезеңдері бар ойлаушы субъектінің санасына едәуір көрініс табатын ойлау түрі. Үшінші, әрекеттің тәсілдері негізінде, да, вербалдық ойлау, тілдік құралдар пайдалану арқылы адамның өз пікірін тұжырымдауы білдіруі, да, көрнек ойлау, мәселені шешу, нақты, бейнелі түрде көрінуінде жүзеге асатын ойлау түрі. Ойлаудың бағытылығына байланысты шынайы аутистік ойлау. Ойлау ақиқатқа шындыққа шынайы дегенде ойлау, шынай ойлау, ақиқат шындыққа басым түрде бағытталған логикалық заңдармен реттелген ойлаудың түрі. Ал аутистік ойлау адамның ниеттерін жүзеге асырумен байланысты болатын ойлау түрі. Осыған ұқсас келетін эгоцентрлік ойлаудың ерекшелігі адамның басқа біреудің позициясында тұра алуы. Бесінші, ойлау әрекетінің өніміне байланысты продуктивті, репродуктивті ойлау болып бөлінеді. Продуктивті ойлау адамның ойлау әрекетінің жаңа өнімін шығару. Репродуктивті ойлау ойлау әрекеті барысында өмірде бар білімдерді пайдалану. Ойлаудың функцияларына байланысты шығармашылық, критикалық. Біздің бүгінгі айтып жатқан сыни тұрғыдан ойлау, яғни критикалық ойлау, ол ойлаудың функцияларына байланысты жіктемесі екен. Шығармашылық ойлау ақиқат дүние жаңалықты тудыруымен, жаңа білімдерді тауып негіздеуімен байланысты болатын ойлаудың түрі. Критикалық ойлау заттар мен құбылыстардың терең зерттеу негізінде солар жөнінде көзқарастар мен пікірлерде қайшылықтар мен кемшіліктерді таба білумен байланысты болатын ғылыми дәйектелген сындық пікірден тұратын ойлаудың түрі екен. Жетінші, ерікті күштің жұмсалуына байланысты, бұны жақсы білеміз, да, ырықсыз ойлау, ырықты ойлау, да, түс көру бейнелерін ырықсыз трансформациялау, ырықты ойлауда проблемалық жағдаяттардың ой есептерін мақсат түрде шешу. Сыни тұрғыдан ойлау технологиясының кезеңдері, да, бір әдебиеттерде бұны фазалар деп те жүр. Яғни фазалары десе де, кезеңдері десе де, бұны үш кезеңді айтып өтеміз. Шақыру кезеңі, яғни қызығушылықты ояту кезеңі, бұл екінші іске асыру, яғни жүзеге асыру, мағынаны ашу, ұғыну, мәнін түсіну, рефлексия ой толғаны сананың өзіне, өзінің психикалық күйіне назар аударуға. Мақсаты ашық, икемді, рефлексивті көзқарас пен позицияның көп бағыттылығы негізінде альтернативті шешім қабылдауға үйрету және жаңа ойлау стилін қалыптастыру. Шақыру. Жеке-жеке тоқталатын болсақ, шақыру кезінде оқып үйреніштің өткен білім мен тәжірибесін өзекті ету, білім алушылардың әрекетін белсендендіру, оқу әрекетіне негіздеме қалыптастыру, оқу әрекетін үйренушілердің жеке мақсаттарын қою. Жүзеге асыру кезеңінде жаңа ақпараттарды белсенді түрде қабылдау, алдыңғы білімнің жаңа біліммен байланысын айқындау, қойылған оқу мақсаттарын түзету жүзеге асады. Рефлексия кезінде жаңа білімнің туындауы, ақпаратты өз бетінше жалпылауы, болашаққа оқудың жаңа мақсаттарын қоюы, яғни материалды меңгеру бағыттарын зерттеу жүзеге асады екен. Критикалық ойлаудың даму фазалары жаңа мен сіздерге айттым, оны жаңағы фаза дейді, кезең дейді. Бұл мәселені оқу және жазу арқылы сыни ойлауды дамыту технологиясы қысқартылған түрі берілген, немесе технология развития критического мышления через чтение письмо. Бұл осы технологияны дамыту технологиясы шеше алады деп ойлаймыз.
ғалымдар солай зерттеген екен. Ол сабақта әріптестік атмосферасын құруға, мәселелерді бірлесі біздеу және шығармашылық тұрғыдан шешуге мүмкіндік береді. Сын тұрғысынан ойлау, талдау және дербес қорытынды жасау, өз шешімдерінің салдарына болжау және оларға жауап беру іскерлігін қалыптастырады. Бұл технологияның басты мақсаты оқушыны өз бетінше білім алуға үйрету, ақпаратпен жұмыс жасауға үйрету, ақпаратты меңгерілу және оны өз тәжірибесімен ұштастыру негізінде өзінің аналитикалық пайымдауы қалыптасатын болады. Критикалық ойлаудың дамыту фазаларында сабақ барысы осы үш фаза арқылы жүзеге асырылады, немесе үш кезең арқылы. Шақыру сатысында оқушылардың оқытудың сұрақтары мен мақсаттарын қалыптастыруға қалай итермелеу керек, олар өздерінің алдыңғы білімдерін қалай бағалайды. Бұл мұғалімдер үшін іске асыру сатысында оқушылар ақпарат мазмұнын қалай зерттейді, олардың ақпарат мазмұнын түсінуге қалай бақылауға болады, және рефлексия сатысы оқушылар алған білімдерін қалай пайдаланады, жаңа білімді ұғынуға жауапсыз қалған сұрақтарға жауап іздеуге қалай әрекет етуге болады деген сұрақтар төңірегінде шешімін табады. Оқу мен жазу арқылы сын тұрғысынан ойлауды дамыту бағдарламасы. Бұл біріншіден шыңдалған, жетілдірілген ойлау, екіншіде даму деңгейіне байланысты кез келген мәселелерге сыни тұрғыдан қарау, күрделі мәселелерді шешуге аса маңызды жауапты шешімдер қабылдауға құштарлық, үйрету мен үйрену бірлігінен, үйренудің қызығушылығынан тұратын үйренушінің сеніміне негізделген құрылым болып табылады. Функцияларына келетін болсақ, шақыру кезінде мотивациялық, ақпараттық, коммуникациялық функциялар жүзеге асырады. Іске асыру кезінде де ақпараттық, жүйелік және мотивациялық функциялар жүзеге асады. Рефлексия кезінде қарасаңыздар, коммуникациялық, ақпараттық болады мұнда, мұнда мотивациялық және бағалаушылық функциялар жүзеге асырылады. Енді инструменттеріне келетін болсақ, инструмент ретінде өткенде оқыту әдістерінде біз деген белсенді әдістер деп қарастырғанбыз. Сол белсенді әдістердің біразы осы критикалық ойлау инструменттері болып табылады. Мысалы, ой толғау, мозговой штурм, да? Мұнда талқылау үшін тақырып, мәселе ұсынылады. Оқушылардың міндеті осы мәселені шешу, осы тақырыпты зерделеу тұрғысында батыл көптеген идеяларды ұсынады. Ассоциация, сөз ұғым ұсынылады мұнда. Оқушылардың міндеті осы сөзбен түсінігімен байланысты пайда болатын ассоциацияларды айту, жеке сөздер, фразалар тіпті қысқа ұсыныстар да болуы мүмкін. Критикалық ойлаудың тағы бір инструмент ретінде эссе еркін жазу әдісі дейді, негізгі сөздер беріледі. Солының төңірегінде немесе ол сөздерді оқушылардың өздері де ұсынуы мүмкін. Оқушылардың міндеті осы сөздер негізінде өздері қалаған нәрселерді жазады. Мұнда тыныштық сақталу керек, ол берген сөздердің ауқымына байланысты, мысалы, мектеп жағдайында 5 минут беріледі. Жұмыс уақыты аяқталғаннан кейін микротоптарда оқылып, ең қызықтысы анықталады екен. Кластерді құру, мұның парақтардың ортасына тақырып мәселе, да, жазылады сөз. Бұл тақырып болуы мүмкін, мәселе болуы мүмкін. Бұдан әрі осы сөздің айналасында осы тақырыпқа байланысты ақыл кеңестер, түсініктер немесе ұсыныстар жазылады. Нәтижеде жұппен талқылау, топта ой бөлісу, ортақ пікірлерін плакатқа маркермен жазып тақтаға іліп қою, түсіндіру немесе қысқаша ойларын айту жүзеге асады. Семантикалық оптимистік талдау, бұл білімді жүйелеуге арналған негізгі ұғымдар жинақталған кесте алдын ала жасалынады. Оқушылар сол кестеге міндет түрде сол кестені толтыру керек. Қандай да бір құбылысқа ұғымға тән белгілерді шартты белгілермен белгілейді. Шеңбер бойынша хатта қабылдау, оқушылар 3 адамнан 8 адамға дейінгі топтарға бөлінеді, әр оқушының өзінде қарағы болады. Оқушыларға белгілі бір тақырып бойынша бірден үшке дейін ұсынысты парақ жазу ұсынылады, оған 2 минут беріледі. Содан кейін әркім парақты жазылған жазуды оқып, жазуды жалғастыру керек. Содан кейін жазбалар бірінен бірі өтіп, парақшыға бірінші авторға келіп түседі. Бір оқушы оның барлығын дауыстап оқиды, егер маңызды деп санаса, қалғандары оны толықтырады. Инсерт.
Инцерт ағылшын сөзінен аударған кезінде кірістіру жапсыру, кірістіру орналастыру енгізу дегенді білдіреді. Инцерт бұл мәтіннің таңбалануын қабылдау, оқушылар өздерінің ұсынымдарына қайшы келетін, қызықты және күтпеген нәрсе екенін, сондай ақ толығырақ білгісі келетіндігін арнайы белгілер арқылы көрсетеді. Мысалы белгілер, мен белгілейтін болса, ақпарат белгілі. Плюс қоятын болса, жаңа ақпарат бұл үшін. Минус қоятын болса, басқа пікір болуы мүмкін. Сұрақ қоятын болса, бұл түсініксіз қосымша мәліметтерді талап етеді дегенді білдіреді. Әдеби үйірме. Бұл әдіс берілген мәтінді оқу, талдау, жұмыстарын өткізгеннен кейін білім алушылар топтарға бөліп, бірінші топ сілтеме табушылар, яғни мәтіннің қызықты жерлерін табады. Екінші топ сұрақ қоюшылар, мәтіннің желісі бойынша топты ойландыратын сұрақ қояды. Үшінші топ баяндаушы, мәтін бойынша топты өткен ой талқысы туралы баяндама жасайды. Төртінші топ ізденуші, қосымша ақпарат мәлімет жинақтайды. Бесінші топ реттеуші, ой талқысына қатысады, кезекпен сөйлейді, тәртіпті және бәрінің қатысуын қадағалап отырады. Тестесі, бұның мақсаты қарама-қарсы нәрселерді, сөздерді тере білу, бір-біріне қарама. Бұл жұмыста салыстыру отырып, топтастыру сияқты процестер жүзеге асады. Оқушылардың ойлау қабілетін, есте сақтау қабілеттерін дамытады. Бұл стратегия жұпта, топта жеке орындала береді. Тіпті тәжірибеде үй тапсырмасына да беріледі екен. Үй тапсырмасын орындау кезінде. 3Б білемін, білдім, білгім келеді деген сөздерден тұрады. Әр бөлікті мәтінді оқып отырып толтырады. То есть оқушы нені біледі, нені білді және нені білгісі келетіндігін жазып шығады. Негізгі қойылатын талап қатысушылар өз ойын пікірін жазады. Синквейн тәсілі немесе бес жолды өлең әдісі. Оқушы берілген тапсырма бойынша өлең құрастырады. Бес жолды өлеңді құрудың ережесі әртүрлі. Бірінші жолда бір зат есім, екінші жолда екі шын есім, үшінші жолда үш етістік, төртінші жолда төрт сөзден тұратын сөйлем, яғни ойды түйінде, бесінші жолда тақырыпқа байланысты бір синоним сөз жазылады. Немесе зат есім біреу, сын есім екеу, үшінші жолда етістік үшеу, мағыналас сөз біреу, мәнде сөз біреу деп болуы әбден мүмкін. РАФ әдісі, РАФ дегеніміз роль. Бұл оқушы. А аудитория, адамдар. Ф форма, мында хат, үнде ой толғау, тағы басқа күйінде беріледі. Т тақырып, яғни жеке жұмыс ретінде жұпта немесе топта жұмыс ретінде сынуға болатын, ол сыныптың қабілетіне байланысты. Оқушы қандай да бір объектін алып, сол рөлге еніп, өз ойын жазады. Бұл стратегияны қолдауда бала сол зат туралы ойын жазба түрде бірінші жақта хабарлайды. Мысалы, мен қазақтың қара домбырасымын, менің күмбірлеген қоңыр үнімді ұнатпайтын қаза жоқ, мен әр қазақтың төрінде ілулі тұрмын, мен адамның көңіл күйін шектерім арқылы жеткіземін деген сияқты. То есть ол белгілі бір заттың роліне енеді. Критикалық ойлаудың инструменттерін тағы біреу Блум таксономиясы. Да? Блум сұрақтары екіге бөлінеді. Оны толстый, тонкие вопросы дейміз, жалпақ және жіңішке сұрақтар. Сұрақтар тізімі алдын ала жасалуы тиіс. Алдымен жіңішке сұрақтар, сосын жалпақ сұрақтар кетеді. Жіңішке сұрақтар еске сүруге арналған сұрақтар, жауабы нақты цифрмен немесе иә жоқ деген жауап алынатын сұрақтар. Мысалы, Қазақстан тәуелсіздікті қай жылы алды десе, мысалы, 1991 жылы деген сияқты. Сен Абай жолын оқыдың ба? Иә, немесе жоқ. Жалпақ сұрақтар сұрақ толық түсініктеме беріп отырып жауап беріледі. Жауапты мәтіннен алуға болады. Сұрақ фраза, мақал мәтелдермен, жаналық сөз, нақыл сөздермен жауап беруге де болады. Сондай-ақ сурет немесе схема тіпті көрініспен де жауап беріледі. Митмап әдісі, бұл әдісті басқаша ойды әңгімені жазып алу техникасы деп атауға болады. Жазу өте жылдам өтеді және оның өзіндік құндылықтары бар. Алдымен сөз, ой мәселе туындайды. Одан кейін қағазды көрсетуге тиісті ойлар өзіндік ойлар туындайды және олар шектелмейді. Жұмысты жеке және топта жасауға болады. Дебонаның алты қалпақтары жиі пайдаланып жүрген оқыту әдісі, бұл тоже критикалық ойлаудағы бір инструмент ретінде алынады. Ақ қалпақ фактілер, менде қандай ақпарат бар. Да? Қызыл қалпақ эмоция, сезімге байланысты, менің түйсіктік реакциям қандай, менің түйсігім маған не дейді деген сұрақтар төңірегінде жауап береді. Ал сары қалпақ позитив мүмкіндіктер, жағымды тұстарды қандай болды мәселенің, да оның артықшылығы қандай, маған не ұнайды, оң тармақтарын
жазады. Жасыл қалпақта менде қандай идеялар бар, қандай баламалы түрлерін ойлап табаламын, барлық жаңасын және қызықтысын жазамыз. Қарақалпақта жағымсыз деп берледі, мұнда сын жүреді, қандай проблемалар бар, маған не ұнамайды, жағымсыз тармақтарды жазып көрсетеді. Көк қалпақ мағынаны, мағына шолу рефлексия кезеді. Мен не аштым, тағы не ашылған жоқ, мен оны қалай ашаламын, мен барлық қалпақты кие алдым ба, жалпы түсініктерді жазады. Көк қалпақ барлық топтан кейін кері байланыс үшін қолдануға мүмкіндік береді. Жұптасып ойла, оймен бөліс, идеялар мен ойларды дамытудың құрылымдық әдісі. Бір адам белгілі бір ойды айтады, идеяны да, оны екі адам өзінше ойлап тағы жеткізу мүмкін, олар оған келісіп, тағы ой қосып, талқыға салады екен. Так. Идеал әдісі, бұнда мәселені құрылымдап, белгілі бір формаға келтіреді, мәселелерді сұрақ түрінде қойып, қалай сұрағын пайдаланып, нақты әрі тиімді сұрақ құрастырылады. Сұрақтарға жауап таба отырып, ойға келген барлық және кез келген шешімді жазып алады. Шешімдер ішінен ең жақсы таңдалып, соны белгілейді. Және сондай-ақ ешқайсысына сын айтылмайды. Жобалау әдісі. Мұнда 5 мәселе жоспарлау өзде өнім және 5-ші презентация 6-ші портфолио. Жобалау әдісінде негізі белгілі бір мәселе тақырып қойылады, оның мазмұны беріледі, білім алушылар саны көрсетілу керек, тапсырма мәселенің беріледі осы жерде, сипаттама беріледі, тапсырманы бөлу, топтарға маңызды элементтерді айқындау, неге бұл тапсырма білім алушылардың белсенділігін арттырады деген сұрақ төңірегінде ойлану және фасилитатордың рөлі. Фасилитатор бұл жерде мұғалім, бұл фасилитатордың рөлін атқарады. Танымдық психология мен педагогикада білім, дағды және ойлау, метатанымдық білім, нақты білім, концептуалдық білім, процедуралық білім дейміз, да? Мұндағы есте сақтау, түсіну, қолдану, талдау, бағалау, жасау, өнім шығару жүзеге асырылады екен. Яғни, білім және алты білікті қосып айтып отырмыз, білік дағдыны. Ойлауға дағдылану, есте сақтауда білу, еске түсіру мәселесі жүзеге асырылса, түсіну кезінде жалпылау, ой қорыту, салыстыру, түсіндіру, интерпретациялы мысал келтіру жүзеге асырылса, қолдануда бұл орындау жүзеге асыру, талдауда саралау ұйымдастыру сәйкестендіру, бағалау тексеру сынау, өндіру бұл генерациялау жоспарлау өнім шығару. Жоба екі деңгейде жүзеге асырылады. Бірінші презентация баяндама немесе сызба, құралдардың өндірістерінің құрылымының сызбасы, бұл оқу зерттеушілік. Екінші тақырып бойынша топтық жоба, зерттеушілік жоба, яғни ғылыми зерттеушілік жоба. Бұны мен орыс тілінде қойдым, картинканы қойып отырмын, себебі бұл картиналарды мен жағы өзімше бейнелей алмадым. Да? Бұдан түсінетініміз, вижу, например, мен көремін, білемін, талдаймын, сұраймын, жоспарлаймын, ақпарат жинаймын, оны қолданамын, қайтадан талдаймын, оған түзетулер енгіземін, бағалаймын. Міне критикалық ойлаудың осы кезеңдері түгелімен жүзеге асқан кезеңде белгілі бір шындыққа көз жеткізуге болады екен. Енді критикалық ойлауға логикалық сұрақтар ықпал етеді. Мысалы, аңшы орманға келіп бұтақта тұрған торғайды атқан екен, бірақ қарға құлапты. Қалай болды? Қалай ойлайсыздар? Жауап бере алатындарыңыз бар ма? Аңшы орманға келіп бұтақта тұрған торғайды атқан кезде, бірақ қарға құлапты. Қалай олай болды дейді. Так, жауаптарыңыз бар ма? Жауап бар ма? 10 секунд ішінде жауап беру керек. Бұл балаларға арналған сұрақ, сіздер тез табуларыңыз керек. Так, жауап бар ма? Жауап жоқ болса, жауапты өзім айтуға тура келеді. Мұнда
қыс кез екен, ол торғай қардың үстіне құлаған екен. Сондықтан қарға құлапты дейді. Ал біздің көз алдымызға бірден кәнгі қарға елестеді. Солай ғой. Екінші жасыл адамды көргенде не істеу керек дейді. Жауап бар ма? Жасыл адамды көргенде не істеу керек? Жауап жоқ болатын болса, тағы да өзім айтуға тура келеді. Жасыл адам дегенде көз алдымызға инопланетян, аспаннан келген адамды көз алдымызға елестете қоямыз. Шын мәнінде бұл светофордағы жасыл адам, яғни жасыл адам көрген кезде біз жүреміз, жолдан өтеміз. Мен сумын, және судың үстінде қалқып тұрамын, мен немін дейді. Жауап бар ма? Мен сумын, және судың үстінде қалқып тұрамын, мен немін. Дұрыс айтасыз, дұрыс, дұрыс. Мұз дейді, дұрыс айтасыз, иә, мұз бұл. Да, осы қарап отырсаңыздар, да, бұл да логикалық ойлауға алып келеді. Да. Келесі сұрақ, мысалы, бұл нәрсе саған тиесілі, бірақ оны сенен бөрі басқалар көп қолданады. Ол не? Ол не? Өзіңізге тиесілі екен. Дұрыс айтасыз, есім. Гүлжан, молодец, Өскенбаева Гүлжан. Молодец, да, есім. Сіз өзіңіздің атыңызды, есіміңізді өзіңіз айта бермейсіз қой. Ол сізге тиесілі, бірақ сіздің есіміңізді басқалар қолданады. Дұрыс айтасыздар, да. Мектептің алдында 10 орындық тұр. Оның үшеуін бояп қойды. Мектептің алдында неше орындық қалды? Дұрыс айтасыз, 10. Да, Бағдат Есенбеков, да? Дұрыс айтасыз, 10 орны қалды. Себебі оның үшеуі боялды, бірақ орнында қалды ғой, да? Дұрыс айтасыз, Қарлығаш, 10. Дұрыс айтасыздар. Міне осындай қарапайым логикалық сұрақтардың өзі адамның ойын шарықтатуға, ойлауға алып келеді екен. Мұндай сұрақтар өте көп. Тойдың кезінде де, мысалы, қазанға не сыймайды деген сұрақ қойып жатады, да? Әркім әртүрлі анау сыймайтын, на самом деле қақпақ сыймайды деген сияқты, да? Осындай логикалық сұрақтар бұл адамның ойын шарықтатады екен. Рахмет сіздерге. Келесі тест тапсырмаларына мысалларға тоқталатын болсақ, мысалы, сыни ойлау технологиясы негізін қалаушылар дейтін болсақ, дүйді қосып айтсаңдар болады, егер дүй, егер де тестте болған болатын болса, және стил Халперн Темплді айтуға болады. Сыни ойлау технологияның фазалары бұл, шақыру, іске асыру, рефлексия. Сыни ойлау технологиясының міндеттеріне келетін болсақ, ол шығармашылық жазба жұмыстарды құруға үйрету, жаңа идеяларды әртүрлі көзқарастан көре білу. Және де жаңа ақпарат кездескенде оған сыни тұрғыдан қарай білу деген міндеттер тұрады екен. Мысалы, мәселе оқытудың мәні, оқушылардың алдына оқу мәселесі қою, қойылған мәселелерді шешу арқылы тұжырым жасау, ортақ шешімге келу. Әдебиеттерге келетін болсақ, мені қарасаңыздар, мен бірнеше әдебиеттерді ұсынып отырмын. Бағана айтып кеткен Бекахметов Қоржынбаеваның критикалық ойлау негіздері деген еңбегі жарыққа шыққан 14-ші жылы, Мирсейітованың сыни тұрғыдан ойлау технологиясы, және Кобдикованың оқыту процесін технологияландыру Алматы 2000 жылы шыққан еңбегі. Сонда Бутенко, Ходастың критический мышление, метод, теория, практика, учебное методическое пособиесін. Халперінің психология критического мышления еңбегін, Мынбаева Садвакас инновационный метод обучения или как интересно преподавать деген еңбегін, және Әлғожаева Тулешова менің әріптесім екеміздің шығарған жоғары мектептің оқу үдерісінде жаңа педагогикалық технологияларды қолдану құралын қарап оқысаңыздар болады. Бүгінгі менің кеңес беру сабағым осымен аяқталды. Сіздерге көп-көп рахмет. Сұрақтарыңыз болса, жауап беруге дайынмын. Рахмет.
Рефлексия кері байланысқа көшейік. Сіздерге де рахмет. Егер бір сәл ғана сіздерге пайдасы тиіп жатса, мен аса қуаныштымын. Так, өткен сабақта көрсетілген негізгі әдебиеттердің сілтемесі, ол негізі ұлттық тестілеу орталығында осы өздері жіберетін болар, себебі ссылкамен, сілтемемен ол қайтадан YouTube арнасына қойылып жатыр. Сілтеме сіздерге жіберілу керек. Негізі Абай атындағы педагогика оқулығы, менің өзімнің Әлғожаеваның педагогика деген оқулығын айтқан болатынмын, Қоянбаевтың педагогика деген оқулығын айтқан болатынмын. Және де осы технологияларға байланысты менің бірнеше әдебиеттерді көрсеткен болатынмын. Так, Қарлығаш Мұстафина, жұмыс аптасының осылай аяқталуы керемет екен. Рахмет, жұмыстан шаршап келіп, осындай кеңес алу сабағына қатысқандарым үшін сіздерге мың алғыс. Адам үнемі даму керек. Мен ылғи өзімнің оқушыларым айтамын, студенттерім айтамын. Үнемі мен кіммін деген сұрақты толықтырып отырыңыздар. Мен кіммін деген сұрағыңызға жауап аяқталған кезеңде ары қарай не істеу керек екенін ойланыңыздар деймін. Так, кітапты қайдан аламыз да? Электрондық версияларын біздің Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің библиотекасынан көруге болады, немесе сатылымда бар. Заявка берсеңіздер біздің университетке, олар сатылып жатыр. Біз оқулықтарды шығарамыз, бірақ интеллектуалдық собственно істейміз ғой, ол университеттің құзырында өздері шығарады, сатылым солардың құзырында. Автор ретінде мен бір оншақты оқулықты өзіме аламын. Алматыға келсеңіз, Маншук Жетпісовада, менен естелік алып кетіңіз, мен сыйлайын сізге. Тағы сұрақтарыңыз болса, ертеңгі күнді тест тапсырған кезеңде қап осыны сұрап алмадым ғой деген сұрақтар болмасын. Қазірден мамандардан сұрап алып қалыңыздар. Жақсы, онда егер сұрақтар болмаса, онда сіздерге көп рахмет. YouTube арнасынан тағы да көре алатын боларсыздар. Сау болыңыздар, сіздермен кездесіп, сіздермен сұхбаттасқаныма, сіздермен кері байланысқа түскеніме өзім де ризамын. Сау болыңыздар.